2015 жылы түркітілдес елдердің мәдени астанасы Түркменстанның Мары қаласы болады. Бұл туралы Түрксойдың тұрақты кеңесінің 32-ші отырысында Түркменстанның мәдениет министрі мәлімдеді. Енді құрылымның бас хатшысы мен уақытша үлестірілушісі қайта сайланады деп күтілуде. Алқалы жиынға қатысқан еліміздің мәдениет және спорт министрі Арстанбек Мұхамедиұлы ұйымның бас хатшысы отандасымыз Дүйсен Қайсеновті қайта сайлау туралы ұсыныс жасайтынын хабарлады. Себебі Қайсенов соңғы 3 жылда өз міндетін жоғары деңгейде атқарды. Мұхамедиұлының пікірінше ұйымға мүше басқа елдердің өкілдері осы ұсынысты қолдауы тиіс.